Беларусь республикасында Қазақстанның мәдени күндері басталды. Шара екі елдің арасындағы дипломатиялық қатынастың 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Кеше Минскіде қазақ киносының күндері бастап алды. Онда қазақ халқының бай мәдениетін, тарихын насихаттайтын отандық туындылар талғампаз көрерменге тарту етілді. Қала тұрғындары мен қонақтары Қазақстан жайлы тың деректермен де танысты. Жалпы екі елдің арасында мәдениет саласындағы байланысты жаңа деңгейге көтеру жоспарланып отыр. Қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы консерваториясы мен Минск қаласындағы музыкалық академияның оқу балаларымен осы мәдени саладағы оқу бағдарламаларымен сол сабақтастығымызды пысықтайтын боламыз. Және де Қазақстанның жаңа өзінің тарихи аты бар квартет, Азия Жұбанова атындағы концерттері жоспарланған, мастер-класстары жоспарланған.